Әйгілі Дос Мұқасан тобының қайдасың әні латиноамерикандық стилде шырқалды. Жарты ғасырлық тарихы бар ансамбльдің хитін орындауға Синфронтера тобының жігіттері бел буды. Бұл әнді орындаудың алдында кубалық дарындар Дос Мұқасан ағаларының ақбатасында алған. Ал қайдасың әнінің шығу оқиғасы тіпті тұнып тұрған тарих. Біздің жарымыз, біздің жартымыз қайдасыңдар деп солоймен бақыт жазған ғой сөзді. Кім Мейірбек әуенін жазып, сонда тамаша қайдасың деген ән шықты. Бір рет біраздан кейін, орындағаннан кейін өте танымал, аты шығып кетті әннің, жастар қолдап кетті. Сол кезде айтады, мынау жазушы одағы бар ғой біздің республикамызда. Сол жерде ақсақалдар жиналып, талқылап отыр дейді, талқылап. Бұл не деген ән? Не деген қыз дейді? Далада да іздейсің, қалада да жоқсың дейді. Не деген табылмайтын қыз деп сөйтіп сынап отыр екен де біздің әнімізді. Қайдасың әнін орында бейнебаян түсірудің алдында синфронтералық жігіттер қазақ тілін үйрену курстарына жазылыпты. Композицияның энергетикасын жеткізу үшін оның мағынасын терең түсіну керек дейді кубалық өнерпаздар. Бейнебаянның түсіріліміне келетін болса, қызықты оқиғаларға да тап болып үлгеріпті жігіттер. Ефраин шляпасын жерге қойып, далада билеп жүрген, ал өтіп бара жатқан тұрғындар сүйемкі жүріп жатқанын білмей, шынайы өнерін ортаға салып отыр деп оған ақша сала бастаған. Синфронтералықтардың бейнебаянының тұсаукесерінде Дос Мұқасан тобымен қатар сахнадағы әріптестері де келді. Жігіттердің орындауы ешкімді бейжай қалдырмады. Қайдасын әні жайында айтатын болсақ, бұл ән осы испанский стилге келеді. Содан кейін барып, осыны біз таңладық. Әрине, оны біз ұрсатын алдық. Бақытжан Жұмаділовтың сөзіне жазылған, Мейірбек Молдабеков ағамыздың әніне жазылған. Дос Мұқасан тобынан ұрсат алып, содан кейін барып бейнебаян түсірдік. Айта кетейік, қайдасың әні Синфронтера тобының үшінші бейнебаяны. Кубалық жігіттердің бірнеше жұлдызды дуэттері де бар. Болашаққа деген жоспарлары да ғаламат. Олардан енді қандай жаңалық күтетініміз уақыттың еншісінде.